Қоғам алдында нәзік жандылардың көшбасшылық кәсіпкерлік дағдыларын дамыту аясында шағын және орта кәсіпорындарының атқарып жатқан жұмыстары жетерлік. Осы орайда Шу ауданында Жамбыл облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасы іскер әйелдер кеңесінің қолдауымен іскер әйелдер кеңесінің жаңа ғимараты пайдалануға берілді. Жаңа нысанның ашылу салтанатына облыс және аудандардың шағын және орта кәсіпорындар мен ұйымдардың басшылары, қызметкерлері қатысты. Мұнда нәзік жандылар кәсіпкерлік саласы болсын түрлі жиындар мен семинар тренингтер өткізіп тұратын болады. Аудан әкімі жиылған жұртшылықты құттықтап, бой көтерген су жаңа ғимараттың лентасын қиды. Ғимараттың ашылу салтанатынан соң ақ мұнда нақты жұмыс басталып кетті. Бизнес саласына тірлігін өрге домалатып жүрген қыз келіншектерге арналған семинар, яғни шеберлік сағат өтті. Онда сала өкілдері өз тәжірибелерімен бөлісті. Бұл кеңсе аудандағы жұмыссыз жүрген қыз келіншектерді тартамыз. Немесе жұмысы бар қыз келіншектерді кәсіпкер ханымдарды кеңес алу үшін, жаңа бағдарламалар алу үшін, неше түрлі бизнес кеңесшілер тақырыбында әңгіме қозғау үшін арнайы әрқайсысында жеке-жеке кабинет бар. Бізде екі психолог жұмыс істейді, екі заңгер жұмыс істейді, кеңес беретін кісілер. Ашылу салтанаты аудандық мәдениет үйі өнерпаздарының қатысуымен өткен концерттік бағдарламамен жалғасын тапты. Іскер әйелдер кеңесі өңірде өркенді істердің көбеюіне сеп болады деген сенім бар. Келбет Шәмші, Жұмахан Төлеуұлы, жаңалықтар қызметі, Шу ауданынан.